Дәрісіміздің тақырыбы сабынданбайтын липидтер, стероидтар, терпендер. Жоспар, стероидтар, стериндер, өт қышқылдары, терпендер, монотерпендер, дитерпендер медицинада қолданылуы негізгі өкілдері. Стероидтар көптеген табиғи заттар, мысалы стериндер, өт қышқылдары, стероидті гормондар, сонымен бірге кейбір жануарлар мен өсімдіктер уларында немесе тағы да басқа биологиялық реттеуші заттар түрінде кездеседі. Стероидтарның барлық түрі дерлік кристалл заттар, оптикалық активті және органикалық ерітінділерде жақсы ериді. Стероидтарды химиялық құрылысына, физиологиялық әсеріне немесе атқаратын қызметіне қарай бірнеше топқа бөлінеді. Стериндер өсімдік жануарлар липидтері құрамында болады. Стериндер холестерин туындысымен байланысты. Бұндағы ең маңыздысы холестерин стероидті гормондар биосинтезіне қатысады. Д витаминдер тобы кальций алмасу процесін реттейді және омыртқалы сұйық қаңқасының құрылу процесіне қатысы бар. Стероидтардың медицинада мал шаруашылығында маңызы үлкен болғандықтан олар кең зерттелуде. Стероид гормондары өнеркәсіп жағдайында синтез жолымен алудың химиялық және микробиологиялық әдістері қазіргі уақытта көп игерілуде. Холестан – стерин қаңқасының түпкілікті атауы, холан – өт қышқылдары қаңқасының атауы, прегнан – гестагендер қаңқасының және бүйрек үсті бездерінің гормондарының атауы, эстран – эстроген қаңқасының атауы. Стероидтардың жалпы қаңқасы стиран, циклопентан және пергидрофенантрен ядроларынан құралған. Стероидтарға холестерин, жүрек гликозидтері, гормондар және тағы басқалар жатады. Стероидтар табиғатта кең таралған органикалық қосылыстар. Стероидтардың құрамында OH және OR және басқа да органикалық заттар кездеседі. Мына жерде циклопентан, пергидрофенантрен немесе 2 сақинан дикалин, 3 сақинаны пергидрофенантрен және 5 бұрышты сақина циклопентан, осы негізгі стеран сақинасы сонда циклопентан пергидрофенантрен деп аталады. Холестерин. Стериндердің ең көп таралған өнімі холестерол немесе холестин 5 ол 3 деп те атаймыз. Дененің барлық ұлпаларында әсіресе оның мөлшері жұлын және бас миында көбірек кездеседі. Холестериннің алмасу бұзылғанда ол артерия қабырғаларында жиналады. Мұның салдарынан тамырлар серпінділігі кемейді. Холестерин екіншілігі спирт, ине тәріздес кристалдар түзеді. Холестерин барлық жануарлардың липидтеріне қан мен өтте болады. Ағзада бос күйінде және күрделі эфир түзеді. Холестерин туындылары, өт қышқылдары, гормондар, витаминдер. Холестерин бір атомды қанықпаған циклды спирт. Құрамында 27 көміртегі атомы бар. Адам организмінде холестериннің 3-тен 1 бөлімі бос күйінде болса, 3-тен 2 бөлігі эфир күйінде кездеседі. Барлығы 150 граммға жоқ холестерин болса, организмде оның 10% қанда, 90% мембранада болады. Холестерин басқа да майлар тобына жататын заттар сияқты тікандерге қан қысымен липопротеиндердің құрамында жеткізіледі. Адам организмінде холестерин мөлшері 130-200 миллиграмм пайызға дейін болады. Ол адамның жасына байланысты. Бұл жерде холестериннің формуласы берілген. Үшіншіде спирт тобы 5 пен 6-да қос байланыс болады. 17-ші көміртекте 8 радикал қаныққан. Өт қышқылдары. Майлардың дұрыстап қорытылуындағы ең маңыздысы өт қышқылдары әсерінен эмульгіленген күйге түсуі. Өт қышқылдары холи қышқылының туындысы болып табылады. Оларға мысалы холи, дезоксихолий, холи, литохолий, 3 оксихоландық қышқылдар жатады. Өттің өт қышқылы таурынмен немесе глицинмен байланысып жұптық комплекс түзеді.
жұптық өт қышқылдары, гликохоли, таурохолдық және дезоксихолдық, таурадезоксихолилық қышқылдар амфипилийді қасиеттерге ие болады. Олар жеңіл активті заттар, сондықтан майдың эмулденуі жүреді. Өт қышқылдары майлардың дұрыстап қорытылуындағы ең маңыздысы өт қышқылдары әсерінен эмульгіленген күйге түсуі. Өт қышқылдары холи қышқылының туындысы болып табылады. Өт қышқылдары холан көмірсутектерінің туындылары, оларды холан қышқылының гидроксилді туындылары деп те қарастыруға болады. Холан қышқылындағы 5 бетті холанның 24-ші көміртек атомы карбоксилге дейін тотыққан. Өт қышқылдарының өкілі ретінде холи және дезоксихоли қышқылдары саналады. Жерде холан қышқылының формуласы берілген 17-ші көміртекте, міне 5 көміртек қышқыл тобынан тұрады. Глицин таурин қышқылдары. Бұл қышқылдары адам және ірі қара малдың өтінде болады. Көптеген жағдайда карбоксил тобына пептидтік байланыс арқылы олар глицин не таурин қалдықтары қосылып, гликохоли және таурохоли қышқылдарын түзеді. Гликохоли және таурохоли қышқылдары сілтілік металдармен өздерінің беттік активтік қасиеттері бойынша тағам майларының эмульгаторлар ретінде әсер етіп, оның шекте сіңуін жақсартады. Мұнан басқа да олар липаза ферментін белсендіріп, майлар гидролизін катализдейді. Терпеноидтар, яғни терпендер, көмірсутектерінің класына жататын табиғи органикалық заттар. Терпендік көмірсутектерінің барлық топтарына спирттер, карбонилді қосылыстар тағы басқа алуға болады. Оларды сәйкес көмірсутектерімен бірге қарастырып, терпеноидтар деп атайды. Терпендер, сесквитерпендер және дитерпендер әртүрлі өсімдіктердегі эфир майларының құрамдас бөлігі және олардың иістерінің себепшісі, яғни қылқанды ағаштар майларының көптеген өсімдіктердің гүлдері мен жапырақтарының иісі болады. Өсімдіктерден эфир майларын көбінесе су буымен айдау немесе еріткіш көмегімен экстракциялау арқылы алады. Төменгі терпендер қоймалжың мөлдір сұйықтық, өзіне тән иісі бар, липофилді және суда аз ериді. Көптеген бальзамдар смалалардың құрамына кіреді. Терпендер атауы латын сөзінен шыққан скипидар деген мағынаны білдіреді. Терпендер терпеноидтардың үлкен тобы, яғни С10, H16 құрамда көмірсулар, терпен топтар тізбек пен циклдар түзеді. Олар серпентайын үлкен топ изопреннің туындысы С5H8-ден тұрады. Терпеноидтардың жіктелуі, олар құрылысы бойынша ациклды циклды, яғни B3 полициклды болып келеді. Терпен топтары бойынша монотерпендер, сесквитерпендер, дитерпендер, тритерпендер, тетратерпендер, политерпендер болып жіктеледі. Терпеноидтар құрамында 2, 3 немесе бірнеше изопрен қалдығынан тұратын көмірсутектер. Терпеноидтар олардың оттек туындылары, спирттер, кетондар, альдегидтер, карбон қышқылдары. Көптеген терпендердің құрылысы изопренді фрагменттердің бір-бірімен басы аяғы принципі бойынша жалғасқан. Терпеноидтардың құрамындағы көміртек саны әр уақытта 5 еседен құралып отырады. 10, 15, 20, 25 тағы басқа. Жалпы формуласы С5H8N еселенген. Бұл жерде изопрен формуласын көріп отырмыз. Бұл қосылыстардың барлығы изопрен ережесі бойынша құрылған, яғни көптеген терпендерге изопрен үзінділері өзара басы соң ережесіне сәйкес қосылады. Мынау бас жағы, мынау соңы. Яғни жіктелуіне келетін болсақ, олар түріне қарай гемитерпендер, монотерпендер, сесквитерпендер, дитерпендер, тритерпендер, тетратерпендер, политерпендер болып жіктеледі. Яғни гемитерпендерге С5H8 жалпы формуласы, мына құрылысы, атауы изопрен,
табиғатта таралу оларға изобалериан, ангелик қышқылдары жатады. Монотерпендер суон H16, оған гераниол жатады. Табиғатта таралу ментол, кампара, эфир майларында және героин майларында кездеседі. Сисквитерпендер олар суон 5H24, оған фарнизол жатады екен. Терпенді спирттер, альдегидтер мен кетондарда таралған. Дитерпендердің өзі гераниол жатады, эфир майлары, шалфей, витамин. Тритерпендер С30, H48, сквален жатады. Стериндер, ретинол мысалы. Тетратерпендер, фитоин, оған каротониттер, ксантофилдер жатады. Ал политерпендер, оған атау каучук деп аталады. Оған гутта ферча жатады екен. Моноциклды терпендерге жататындар ментол, валидол және терпин гидрат. Моноциклды монотерпендердің өкілдеріне лиманин, ментол және терпин жатады. Ментол жалғыз эфир майында кездеседі. Медицинада антисептикалық және тыныштандырғыш зат ретінде қолданылады. Ментолды ішке қолданғанда орталық нерв жүйесіне тыныштандырғыш әсер көрсетеді. Ментол ақ кристалды ұнтақ күйде болады. Ментол мен бициклды терпен кампырының иісі бір-бірінен өзгеше, екеуде циклды, бірақ ментол спирттер қатарына жатады. Ментол ұшқыш, балқу температурасы 41-44 градус. Бұл топтағы дәрілік препараттар суда ерімейді, органикалық еріткіштерде майларда ериді. Алу жолдарына келетін болсақ, ментолды алу жолының екі жолы бар, табиғи және синтетикалық. Табиғи жолмен алу бұрыш жалбызының эфир майынан алынады. Табиғи ментолда неоментол, синтетикалық ментолда неоментол және изоментол қоспалар кездеседі. Мына ментолдың жалпы формуласы. Терпин гидрат. Қақырық түсіретін қасиет көрсетеді. Терпингидрат ақ кристалды ұнтақ күйінде болады. Терпингидраттың иісі жоқ, бірақ концентрлі күкірт қышқылымен әсер еткенде терпиниолдың иісі шығады. Сақталуы барлық препараттар қатты тығындалған ыдыста жарық түспейтін жерде сақтайды. Дұрыс сақтанмаған жағдайда терпингидрат құрамында кристалды суын жоғалтады. Терпингидратты лимонның эфир майы лимонинінен алады, тмин қылқан жапырақ ағашының эфир майларынан алынады. Лимонинінен қышқылдық ортада гидратациялау арқылы алады. Марковник ережесі бойынша 2 атомды спирт терпин алынады, оны суда ерітіп, терпин гидратқа айналдырады. Мына жерде көріп отырсыздар. Лимонинді тотықсыздандырып ментан алынады. Гидраттау арқылы судың екі молекуласын қышқылдық ортада қосып, екі атомды спирт, яғни екі атомды спирт терпин алынады, терпин. Бисиклды монотерпендер, оларға жататындар карен, пинен, сабинен, кампен, яғни кампыры. Пинен скептерінің құрамдасы бөлігі, қайнау температурасы 156 градус, ол 2 асиметрик көміртегі атомына ие болғандықтан оңға, солға бұрушы пинендер және оптикалық бейактивті рацимат түрінде кездеседі. Скипетрда оңға бұрушы пиненнің үлесі зор. Скипетрдан басқа түрлерінде негізінен солға бұрушы пинен және дипентен болады. Скипетр кампырын алу үшін қажет, ол медицинада жүрек қызметін жақсарту үшін қолданылады. Кампыраны пиненнен алады. Кампыра өкпе мен демалуды жақсартады, миокард функциясын реттейді. Кампыраның 20%-дық майлы ерітіндісінің кемшілігі әсері өте аз, сондықтан суда жеңіл еритін сульфа кампыр қышқылы алынған. Сульфа кампыр қышқылының навокаинмен қоспасы сульфа кампыра каинді чаншуға қолданылады. Кампыраға қарағанда тез әсер етеді.
ол кетондар қатарына жатады. Кампара, бром, кампара, ақ кристалл донтақтар, өздеріне тән иістері бар. Бром, кампара, құрамдағы бромға байланысты тыныштандырғыш қасиет көрсетеді. Нежерде кампараның алыну жолы берілген. Альфа кампараны біздің елімізде вершинин әдісімен алады. Бастапқы шикізат ретінде фихт майы алынады. Оны сумен буы, сумен айдайды. Фихт майы 30-40% борнил ацетаттан, 10-20% камфеннен, 10% пининнен тұрады. 180 градусқа дейін айдау барысында құрамындағы борнил ацетатты бар пихт майының фракциясы алынады. Оны натрий гидроксидімен гидролиздеп, борниол алынады. Оны хром қоспасымен немесе азот қышқылмен тотықтырып кампара алынады. Екінші жолда синтетикалық кампараны тишинг әдісімен алынады. Скипетр құрамында пинен алынады бірінші. Скипетрді айдау кезінде пиненді фракциясын катализатордың титан тотығы қатысында изомерлеп кампен алынады. Арқарай оған вершин әдісімен, оған қышқыл қосу арқылы борнил формиат алынады. Борнил формиаттан тотықсыздандырып борниол аламыз. Борниол тотықтырып кампер алынады. Көріп отырғандарыңыздар кампараның алыну жолдары. Кампараны хлороформ ерітіндісінде қыздырғанда броммен әрекеттесіп бром кампара түзіледі. Және гидроксил аминмен қосып, онда нежерде кетон тобы реакцияға түсіп, оксим кампара алынады, яғни кампараның оксимі алынады. Әдетте құрамында қанықпаған алифиндік екі байланысы бар. Ацикылды монотерпендер әртүрлі электрофилді қосып алу реакциясына түседі. Мысалы, гераноилды эпоксидерлеу реакциясы берілген. Гераноилдың жұмсақ тоту кезде альдегид цитрал түзіледі. Дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.